Бол сатыбызды карашы заряд су ош капкан. Жиге, походу бүгүн сиздин жолуңуз болмайт. Ой, кайдан? Майра! Майра! Не болуп калды? Мына жошуктун зарядына кыш жүгүрүп барып. Осыган бала мени чакырып турсун ба? Мен бирдей болуп калган чыга десем. А колуң бар, аягың бар, көзүң барып алмайсың ба? Онсуз да шаруан басында насып жатыр. Осы келпеше. Кас. Айсулу айтыз. Айсулу. Айсулу мына жошуктун зарядына кеп тасаш. Алдияр мазасыдан түр уктатып жатыр эми. Не, бала уктап жатсың эле. Кас кызым айтты. Куралай. Куралай. Жошуктун зарядына кеп берши. Папа мен душка түшөйүн деп атам, өзүңүз алыңызчы. Жүгү. Чөтө сөзүңүз совсем өтпөй жатыр го. Жок, не? Катты колдор тимей жатыр. Айтпасе зыр жүгүрөт булар. Ой, биз билебиз го калай жүгүрөтүн. Бир заряд кеге бола үйдүн баарын айкайлап басага көшүрүп жатырсың. Касыңа неге алып отпайсың осуну? Жүгү. Мына тыңдамаганы бар го, четте турсун. Айхалайды ғой сізге еще. Бұл үйдің еркегі кім вообще? Түсінбей жатырмын мен. Мен ғой, мен еркегі мен. Ай, соған қарағанда жеңешем ау деймін. Жүке, жарайды мен кетейін. Жоқ, не аяқтап тұрсақ та қайда барасың? Қойшы, желанием кетіп қалды. Мора. Жинаңдаршы бәрін. Келесі шығарылымды бірінші болып, және жарнамасыз айтюбтен қара. Сілтемесі сипаттамада. Ал, батя. Бері келші. Папа не болды? Мен ешкімге сөйлеуге рұқсат берген жоқпын. Тыңдаңдар. Бұл үйде отағасы менмін. Мен не айтам сол болады. Және талқыланбайды. Осы уақытқа дейін еркеліктеріңе көніп келдім. Енді жетеді. Ой, бірмай, сонда 30 жыл бойы сен көніп келген екенсің. Жабай аузыңды. Бүгіннен бастап бәрі басқаша болады. Есірген екенсіңдер. Әсіресе сен, Майра. Кім айтқаныма көнбейді? Бұл үйден жоғары берсе болады. Боссыңдар. Мынаған не болған? Есі дұрыс па? Мынадай болып ашуланғанын мен бірінші рет көріп тұрмын. Жоқ, маған сен деп айқайлаған несі? Ну, жарайды, бір-екі рет айтқанын тыңдамаған шығармын. Енді өзінің мінезі жұмсақ болғаннан кейін үйдің ішінде бір адам қатал болсын деп өзімді қатты ұстағаным ғой. Асау тамағың дәмді болды. Рахмет, ас болсын. Жей-жей пісіріп тұршы осылай. Анау Тайлак, Владивостоктан қашан келеді? Владивосток, папа. Білмедім. Мен әлі сөйлескен жоқпын, папа. Енді білсең кірші хабарласып. Жүрмей солай, қайтсын тезірек. Ай, мынаған шыныменен жын көрінген. Тайлак қайда деп өмірінде бірінші рет сұрап отыр. Тіптен мен Тайлақты босанып келгенде жалғыз ұлын іздемеген болатын. Ей, бірақ қайдан іздесін?
Bir ay boyu toy-toylatıp, zapoyga getip, kersinşe biz onu izdegen bolatınbız. Tamak kattın kıyıp toy olan sana. Yine bir çotka kino olsa, ne hoşuyum bu de? Ne hoşuyum, ne hoşuyum. Kuralay. Kuralay. Ne? Neyin neyi sen Ceyma? Ne oldu? İşteğine. Ya kuralay koya koş ya. Olsa bilen o sen. Ne oldu Aysiş? Aysol'un tamağını ölüp jedin o. Jabay siyahtı. Sausağın çaynap tır. Sen soğan bol erince miydin çağırsın ha? Koş ya tamağı dəmde oldu. Sosun jedin oda tırgan ne var? İset, sen ben tamağım neye süt yemesin? Sen künde tamak pısırırsın bari. Sen osu gelgeli beri. Eki nersen umuttun mu bilesin ba? Biri tamak pısırıyor, ikincisi kongülü bölü. Olay bolsa ya? Özüne üç mezgil tamak jasaydın, kongülü odaradın. Baska bir ayel tau olş, mağın desi. Nege ayeldir üşüp çağısındar ya? Aynaldırıp? Saman dəmi, tamakın jaman dedin bari. Prost Aysulun tamakı dəmde oldu, boldu. Mən kimlerin içine zivara gözümden karama. Tamak pısırıda umutkansın deydi. Şimdi ben öz üyümde jürüm. Bizim üyde kelim var. Künce tamak jasay vermeyim bu. Ablay Atırauda jürüyen kese menin kayın jürtin tağdaylar kağıttır jürüydü men damağımda. Osun barlığın eset umutkan siyahtı. Men onun esine tüsürem. Alo? Jan, selam, kalaysın? Alo? Jaksı, özün kalaysın Jan, bär dürüst ba? Ya, jaksı, ne o jan, kaşan ötesin? Aysulu, келгенин кеше гана го не адет осу, звондай беретин. Ойбай мага, Нурсхан, не сенди папага сурап аткан? Не дейт папа? Билмейм, сен сурап жатыр кашан кайтат деп, что-то бүгүн ашулуу окуса. Эки-үч күндө келет деп айтчу, жарайбы, балапан? Жаксы. Не го жанындай? Владивостоктан духи акеп бер. Бул жакта ондай духи жок. Ондан да күчтүү бир сырга ма, жүзүк па, билмейм эле, күчтүү нерсе акеп бериш. Айсулу, бул жакта ондай түк жок. Магнитик акеп берем. Болсо, дабысын кабарласам менде съемка. Магнитик акеп берем деген неси? Как будто үйдө жок гана болсо. Айсулу, ау, мен тамакты өзүм дайындайын, сен бара бер. Жок, өзүм истейм кой. Етке етім үйреніп кеткен. Жоға, өзім дайындайын барлығын. Сен барып демал, бір уақыт өзім жасайын бүкіл тамақты әкел. Жарайды. Мә, Құралай, молодец. Маған көмектескісі келген сияқты. Жақсы болды ғой. Мен жатып демалатын болдым. Қайда барасың? Осы түгендеп. Тез келей. Тамақ дайын болды ма? Таз, папа 15-20 минутта дайын болады. Ай, 15-20 минутын өз. Ай, ұзақ пісетін бар, кішкене ертерек неге қимылдамайсыңдар? Ай, столда түк жоқ. Пісіп қалды ғой, қоя-қоя саламыз. Қоя-қоя саламыз дедім. Тез етіңдер. Папама не болды бүгін? Сонша морсты ғой бір тамақ үшін. Осында кезде мамам да жоқ мені бір қорғайтын. А неге осы сөздің бәрін мен ғана естуім керек? Стабал балам, стабал. Ала-ла-ла-ла-ла-ла. Айсулу, осы отыр екенсің ғой, жүр маған көмектесші. Астына барып дастархан жайып. Шерек, қас. Қызықпайды? Өз бастаған ісін соңына дейін жеткізбей ме, иә? Сен әпкең қызық сондай. Көмектесеміз бе? Тамақ дайын бол, келіңіздер. Ой, мана саға шоқтақ қапты ғой. Бәсе уақытына көтпейді дейм. Есет, бар, мына сағатқа батарея қақпыш. Болды қазір тамақ шалайын. Ой, қайдағы тамақ? Қазір алып кел. Тамақ шалайын да болмай ма? Ой, жүгіріп бар да алып кел. Жарайды. Бәсе. Бұларды осылай орнына қоймасаң болмайды. Папа, сағатыңыздың батарейкесін ауыстырып қойдым. Сықиып тұрмын. Мен айтқызбай ақ істей салатын шаруа ғой соның бар. Есет, мантын жеш. Сен үшін жасадым. Қалай?
Дәмді. Айсылу. Ау. Таңда пісірген сұйық тамақ жоқ па? Сұйық тамақ ішкім келіп тұр. Жоқ, қалған жоқ. Бітіп қалды ма? Мына шайларыңды толтырып қойыңдаршы. Кешіріңіз, папа, қазір толтырып қойып беремін. Майра, Алдияр деміздіңдер ме? Иә, жаңа еміздім ғой. Дұрыс, дұрыс. Өздерің тойып алып, Алдияр ашқап жүрмесін. Екі сағат сайын емізе беріңдер. Сен осы әдейі істейсің ба? Неге Айсылудан таңғы асты сұрадың? Тамағы дәмді болды тағы ма? Ал менің кіші? Нормальный. Қалай нормальный, есет? Нормальный деген нормальный болып кетті деген сөз ғой. Қандай адамсың сен? Вообще бағаламайсың мені. Бәрібір саған. Өліп қалдым. Свет 10 мың, газ 25 мың, интернет бар екен ғой 5900. Қанша болды? 45 мыңдай болды. Не дейді? 45 мың несі? Жомарт, не болды саған? Мен ғой ай сайын бәрін қадағалап төлейтін есептеп. Ылғи осылай 45 мың төлейміз. Қадағаласаң бар ғой 20 мыңнан асырмауға болатын еді андағыны. Не? Не? Бұдан былай аптасына бір ақ рет ваннаға түсесіңдер. Светтің бәрін экономдайсыңдар. Айттым бітті кестім үзілді. Шынды мама, Светтің жүрегі бар. Тоқта. Кім звондап жатыр? Көрші қарлығаш қой. Көрсетші. Жомарт қош. Көрсетші деймін. Маяқтасаса звонда ма? Едің саң мен сабыр жатырмын ғой сені түн кезіп тұрған жоқ. Майра, мыналарың не? Зарядкен тығып-тығып кетесіңдер, тоқ жеп жатырмын мынаның бәрін. Қанша айтамын, үнемдендір деп. Жомарт, ана приставкада тоқ жейді ғой. Немене сен сөз қайтаратын боласың мен маған? Бұл вообще тоқ жемейді, бұл приставка. Құрылай, батяға не болған дейін? Білмейм, барда өзің сұра. Өзің сұра болғанда настроениесі болмай жүр ғой, ұрсып сөйме деп қорықтың бірісті. Маған да ұрсады. Саған ұрсқанда сен қыз емессің ба? Сәлпелер ұрсады ұрсатын болсын. Қойша, мен барып тамақ жасайым. Сен тамақ жасайын дейсің ба не? Иә, есет, мен тамақ пісірем. Жомарт, не үшін зұлан деп жатырсың маған? Майра, сен бұлай істеш, анау сап сарығып жоқ, қып қызылып, жоп жұмсақ, топ-томырақ, бауырсақтар пісірші. Тап қазір ма? Иә. Қош Жомарт, ұнды алу керек, оны електен өткізу керек, сосын үйлеу керек, жұмыртқа қосу керек, оны ашығанын күту керек, пісем дегенше бірталай уақыт өтеді. Оны пешені жейсаш. Болды ма, мен кете берейін. Бауырсақты өріп, ауыл есіме түсіп бітті. Домбырамда кіп өлің айтпеш. Сөйтші. Алшыған қақпас. Жалған дүйе Басқасын айтсаш? Қалған ғой? Енді көп қой қалған. Басқасын айт. Бұлтыр құлыны бейілі тай бірде кеде бірде бай. Дейір менің тазыны дай шырай.
кескен ай. Атанада жақсы екен құрбы құрдас дүния. Жарайсың сен. Енді кешкі асты өзім жасап, нүктесін қоям. Осыдан есет Айсұлудың тамағы дәмін деп көрсінші. Мам, бүгін кешкі асқа не дайындай? Сен дайындайсың ба? Я, бәрін өзім жасайын. Онда сен палау дайындашы, көп болды жемегелі. Онда күштілеп тұр, пісірейін, е? Мам, мен ертерек тамақ дайындай берейін, папа қуырдақ жаса деп жатыр. Айсу, сен бара бер. Мен барлығын өзім істеймін. Маған дастархан жайысуға көмектесең болды. Жарай. Әй, тоқташ. Қуырдақ жаса дедім, а? Әй, бәлесінен аулақ, қазір миымызды аштады. Жаса десе жасаш. Былай істеңдер, сен палауын жаса, сен қуырдағын жасай бер. Өй, жүге қалайыз? Жақсы. Не ғой, жүге ертең, таңертең утренигім бар еді, соған микрофоныңызды бере тұрасыз ба? О, міне Мура да келді. Мен оған көрсетейін, отбасын қалай басқару керек екендігін. Кірсеңші. Өй, жүге сыртта Талғат бірақ тұр, кету керек. Талғат? Таксист қой? Өй, звандап айтасыңшы, кете берсін. Қақырас кешкі тамақ дайын. Өй, жүге күніге жеп жүрген тамағымыз ғой, соңғы рет емес қой кеп тұрған. Ой, астан үлкен емессің ғой, кірсеңші. Братан, бара берейінші мен. Ой, жүрші айналайын, кір. Сүйсінші. Е, тамақтарың пісті ме? Қазы дайын болады. Ой, үшеуің бірдей жүріп, әлі үлгермей жатсыңдар ма? Қазы дайын болады ғой. Майра, қазір болғанда үйге қонақ келіп жатыр ғой, Мура деген. Қай Мура? Өзіміздің Мура. Қалай істейсе? А, өзіміздің Мура ма? Мен басқа бір Мура шығарсам, ештеңе етпейді, өзіміздің үй ғой, күнде келіп жоғын күтіп тұрады. Е, Майра, мен екі қайталамаймын. Тездетіңдер дедім ба, тездетіңдер. Бұл тездетіңдерші бол. Жаман емес, жүке, жаман емес. Не ғой, таңертең айтқан сөздерім қатты тиіп кеткен сияқты ғой, жаман атаман болып жүрсің жүке. Өй, біздің үйде бұрыннан осындай ғой, сен қалай байқамайсың? Қойыңызшы жүке. Тамақ піскенше жүр, бір партия. Ойнайық. Майра, бауырсақ әкеш. Мінекі. Не мынау? Бауырсақ. Бауырсақ қандай болады? Қызыл. Майлы болады. Мұна жоғшығымды майлап тастайды, салфетка келі бар жүгір. Ааа, қазір. Мен немене қарап отырсың, ойнайсыз. Дамда. Мінекі, жомарт тамақ дайын бұл түзін көресің ба? Өздерің көре беріңдір. Жарайды. Жүке базар жоқ, бірақ артық кетіп қалмадыңыз ба? Ой, Мұра, бұларға аз әлі. Бұл өзіңіз біріңіз жүк. Мұраның ауыз ашылып, таң қалып отыр. Ол білмей жүр екен мені кім екенімді әлі. Енді көз жетті ау дейм, кімнің главный екенінде. Аналар кемей қойады ғой, прикинь. Сосын қуып барыңдар ма атынан? Қуып барыңдар. Ал, алыңыздар, өзім пісірдім.
Мен. Ну. Э, мынау курдактарыңды осылай жасайтын боласыңдар ма? Төмен чатасып отырмын ба? Курдак кайда? Папа, мына курдак. Енді дайын болды ғой. Ә, бәсе, айтпесе енді болмағанда таяқ жейтін едіңдер. Папам қызық, палауды жей салса болады ғой. Бірақ қазір көреміз келіннің қурдағын қалай жейтін. Ой, бой, не мынау? Екі тамақ, үш әйел, үш еркек, йоу! Мына қурдақтың тұзы удай ғой, а? Папа, тұзын көп салмаған сияқты едім ғой. Әкең сонда мен столдан алып тастайын. Ей, алып тастаған нес? Есетке бер, есет жақсы көреді тұз ащы тамақты. Айсыл күші шықты, рахмет. Есет, сен мен тамағым неге өсіп жемейсің? Мен сен үшін плов пісір барлығын жасап жүрмін. Сен... Сен да білін жағаласып менімен бірге айттым барлығын өзім жасайын деп. Енді Құралай папа қуырдақ жаса дегеннен кейін. Құралай қойсаңшы болды. Таңнан бері ішіп жүрсің ғой Айсұлудың тамағына тиісіп. Өзің білем не жегің біледі соны жейін болды. Әй! Не сен дастарханның басында біздің көзімізше қызыма дауыс көтересің? Доғар қане. Ондай болса жеше мен. Отыршы сен. Мама, Құралай айтсаңшы таңнан бері осылай жүрсің ғой адам нервісіне тиіп. Сен бұның барлығына сен кінәлісің. Тып-тыныш мен тамағым жеген кезде бұның біреу де болмас еді. Кінәңді мойындап білдеймісің, Құралай? Мен кінәлі емес пе? Құралай! Ешкімде ештеңе кінәлі емес. Бәріне кінәлі. Мен мұны. Таң атпай сендерді ұрысып, мазаларыңды алып, үйге тартып орнатам деп, жүйкелеріңді әбден тоздырдым. Сондықтан ренжіткенім үшін кешірім сұраймын. Әсіресе, Майра сенен айтқанымды екетпедің. Тоқтатайықшы болып. Керек емес. Жеп отырыңыздар, суып қалатын тамақ қазір тез-тез. Аха, алып отырыңыздар. Ай, балалар суып қалмай тұрған кезде алдыңдаршы, Айсұлу. Дұрыс, дұрыс, давайте. Жүке, алып отырыңыз, жүке. Бәсе, мен ойлап қоям, мені шалым бұндай емес еді, Құдай-ау не көрініп қалып бұған деп. Не болды? Еу, мұрай құр, таң ертең келіпті. Еркек емес екен, сөзің үшін өтпей тұрып, мына ашыладырып жүр. Жүке, смысле мұрай қой? Не деп тұрсыз? Жүгірмек, сен екен ғой, не болып қалды десем, отқа май құйып жүрген. Жеше, қойсаңшы не, по факту айттың ғой конкретно транслировать етіп қалған. Жарайды, ақталмай қойшы. Әй, тамақ ал. Күнде-күнде бұндай екі тамақ бола бермейді бізде. Ал, алыңдар тамақ. Балалар, Құралай. Отбасының тату болуы үйде кімнің бастық болғанына байланысты емес. Тек әркім өз орнын білсе болды. Менің түсінгенім осы. Бүгін қызық күн болды. Бірақ мен оларға кімнің отағасы екенін көрсеттім. Құралай ренжіп қалдым ба? Жан, ренжімеші енді. Тамағың дәмді болды сен. Шын ба? Шын айтам, өтірік етпегім болсам. Ертең кешке ман жасап бер. Манды қиын ғой, еще оны ұзақ жасайсың. Не болды, өнерің бір күнде бітіп қалдым ба не? Жарайды, енді жасап берем не бол? Онда мен Айсұлу айтайын саған көмектесін. Есет! Ай, малашы асылым, ай, малашы... Мәссаған. Мәссаған, қандай әдем гүлдер? Маған не үшін мұны гүлдерді бердің? Жаяшы. Қалай жаяшы? Мә, өтіктендің. Сіздің сүйікті құртыңыз, шайға қолдың сүті қалап ұрғыстың. Ай, кел, бәрі дұрыс ба? Я, жақсы бәрі. Алло, бұл Арман Эстоу ма? Мам, папа соңғы рет қашан сізге гүл бер? Есет, сен маған просто так гүл алып бер, мүмкін емес. 1990. Құралай. Құралай. Асылым. Мен өмірге ғашықпын. Жүрек
girl.